менің депутаттық сауалым қазақстан республикасының премьер министріне арналады құрметті олжас абайұлы әділетті қазақстанның экономикалық бағдары атты қазақстан халқына жолдауында мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев екі жылға дейін жалпы ішкі өнімді екі есеге ұлғайтып төрт жүз миллиард долларға жеткізу туралы тапсырма берген оның екі жылға жуығы өтіп кеткенін ескерсек алдағы 5 жылда жалпы ішкі өнім бір бүтін оннан жеті есеге артуы тиіс бұл орташа жылдық өсу қарқыны шамамен 11% бір пайыз болуы керек дегенді білдіреді үкіметтің болжамы бойынша қазақстанның екі жылға арналған экономикалық өсімі 6% пайыз деңгейде көзделген бірақ ұлттық статистика бюросының мәліметі бойынша елімізде жалпы ішкі өнімнің шынайы өсімі алғашқы жарты жылда үш бүтін оннан үш пайызды ғана құраған қазірдің өзінде ішкі жоспарлы көрсеткіштердің қалып келе жатқаны анық үкімет әлемде болып жатқан жағдайларға сілтеме жасайтын сирек емес алайда еуразиялық экономикалық одақ шеңберіндегі серіктестеріміздің көрсеткіштеріне талдау жүргізсек ол уәжге күмәнмен қарауға мәжбүрлейді еуразиялық экономикалық комиссия ұсынған статистика мәліметтеріне сәйкес 2024 мың жылғы қаңтар маусым аралығындағы еуразиялық экономикалық одақтың жалпы ішкі өнімі екі жылдың осындай мерзіміне қатысты 4,16 бүтін пайызға өскен жалпы ішкі өнім тауарларды өндіруді жеті пайыздан жоғары арттыруға қырғызстан беларусь және армения қол жеткізген ал қазақстанда бұл көрсеткіш үш оннан пайыз ғана болған яғни серіктестерімізге қарағанда екі есе төмен соғыс жағдайындағы ресейдің өзінде санкция қармастан, сейфтан ажатылуына, резервтердің бұғатталуына қарамастан өсім қазақстанға қарағанда әлде жоғары өнеркәсіп өндірісінде де көрсеткіштер еуразиялық экономикалық одақ елдерімен салыстырғанда мәз емес осы ретте үкімет президенттің жалпы ішкі өнімді екі еселеу тапсырмасын қалай орындамақшы деген еріксіз сұрақ туындайды жоғарыда баяндағанды ескере отырып экономиканың өсуін ынталандыру үшін келесі шара қолданған жөн деп санаймын бірінші мемлекеттің экономикадағы үлесін төмендету бүгінгі таңда экономиканың елу алпыс пайызы мемлекеттің үлесінде болса жұмыс орындарының шамамен қырық пайызы мемлекеттік секторда шоғырланған экономикаға және инвестициялар тартуға мүмкіндік беретін мемлекеттік меншікті жекелендіру бойынша реформалар қажет екінші мемлекеттік активтерді басқаруды реформалау тиімділікті арттыруға мүмкіндік беретін корпоративті басқаруды озық әдістерін және мемлекеттік холдингтердің ашықтықтарын ендіру үшінші қажетті нәтиже бермейтін жобаларды анықтау мақсатында мемлекеттік бағдарламаларға ревизия жүргізу бұл тиімсіз артық шығындарды азайтуға мүмкіндік берер еді төртінші бюджетке түсетін жүктемені азайтуға мүмкіндік беретін мемлекеттік жекешелік әріптестік бағдарламаларын әзірлеу және инфрақұрылым мен әулеметтік сала құрылысына жеке капиталды қатыстыру бесінші банктердің экономиканың нақты секторын кредиттеуіне жағдай жасау және шағын және орта бизнесті қол қолжетімділікті жеңілдету алтыншы әлемдік нарықта бәсекеге қабілеттікті арттыруға мүмкіндік беретін қосылған құны жоғары өнімді өңдеуді және экспорттауды ынталандыру жетінші экспорт көлемін ұлғайту үшін орталық азия елдермен, және қытаймен сауда байланыстарын жандандыру құрметпен аманат партиясы фракциясының мүшесі депутат бейсенгәлиев